Университеттің репутациясы деген қымбат нәрсе ғой. Ұстаздықтың менеджменті оқытыла ма? Білім монополиясы деген жоқ бізде. Бір стереотиптік түсініктер қалыптасып қалды. Университет тек қана кадр даярлайтын орын деген сияқты. Студенттердің қолында сізден де мықты ақпарат отыр. Адаптациялық квалификацияны өсіру мүмкіндіктері бар ма? Орныңды сақтап қалғың келсең, бәсекеге қабілетті болу керексің. Олардың амбициясы жүзеге асыра алмаған дүниелерді асырып жатырсыз. Қатты болатын кезіміз болады. Ұрсасыз ба? Бір студенттің сабаққа келмей диплом алып кеткен жағдайы болсыншы. Қай кезде бізде әртүрлі мемлекеттерден келген студенттер оқытатын универлер көп болады. Бұл мамандық сұранысқа ие болмаса, біз неге алдаймыз? Академиялық бағытта негізі айлық аз дейді. Біз қашанғы білімді құнсыздандырамыз. Бір жас сүрініп кетсе, бұл жастардың бәрі сондай дейді. Мынау жап-жас болып не бүлдіріп жатыр? Өңірлік университет барлығы көз тігіп отыратын үлкен орда. Ешқандай да сүрінуге құқым жоқ. Жұбанов университетінің өзінің Б нүктесі қандай? Ақтөбеден көп шықпаған әріптестеріміз Тойотадан бір шықты. Мемлекеттің мүмкіндігі беріліп тұр, әртүрлі қаржыландыру көздері келіп тұр. 3 миллиард көлемінде 3 лаборатория аштық. Топ менеджментте әйелдер қазір көбейіп жатыр. Ер адам сияқты басқаруға тырысады. Әкенің беретін ең үлкен мұрасы сенім. Еліміздегі ең жас ректор Лаура Қарабасова. Қайырлы кеш достар, өздеріңізбен жаңа оқу жылының маусымында қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Шынайы подкасты кез келген спикердің шынайы болмысын танытуға асығуда, әдеттегідей. Ал енді мен өзім үлкен қуанышпен, шыны керек, бұл кісімен сұхбатты ұзақ күттім. Өйткені Астанаға келу мүмкіндіктері жұмыс көп, қанша дегенмен оңай емес. Бірақ мен өзім көп қыздарға, көп аруларға, көп жас мамандарға әсіресе рол модел болса екен деп үміттенетінмін. Сұхбатқа қоймай шақырып алған рахмет келгеніңізге Лаура Қарабасова, Ақтөбедегі Жұбанов университетінің ректоры. Дұрыс айттым ба? Дұрыс айттыңыз, рахмет. Қалыңыз қалай? Жақсы. Жалпы Жұбанов университетінде қазір көп жақсы өзгерістер, жақсы жаңалықтар. Әсіресе оны республика деңгейінде бәріміздің біліп отырғанымыздың негізгі себебі ол сіздің сұхбаттарыңыз, сіздің жиі айтып жүретініңіз. Менің ойымша қазіргі кез келген басқарушыға ол аса қатты қажет дүние. Өйткені әйтпесе қайдан білеміз, мен тіпті кейбір студенттердің жастардың арасынан білемін, Жұбановқа барып оқығысы келетіндерді. Осындай жақсы деңгейге жету үшін қанша күш, қанша еңбек, қанша қиындық кетті? Рахмет, сұрақ өте күрделі. Шынымен де белгілі бір нәтиже көріне бастаған кезде ғана артқа қарайтын сияқтымыз ғой. Былай әдетте біз тек алдыға ғана қараймыз. Кейде тіпті біз жеткен жетістіктерді бір жоққа шығарамыз демей ақ қояйын, бірақ сәл кішірейтіп, өйткені алдыға қоятын жоспарларымыз одан да үлкен болғаннан кейін тек алдыға қарай береміз. Жұмысымызды құнсыздандырудың да бір себебі осы болса керек. 4 жылдан сәл асты. Енді бұл командалық еңбек. Мен көбіне айтамын, бұрын бізде heroic leadership деген бар, бір ғана басшыны бір батыр қылып көрсету, сондай бір әдебиеттерде кездесетін. Әрине бірінші басшының рөлі үлкен ғой, бірақ 20-шы ғасырдың стилі ғой. Иә, бірақ енді бұл жерде бізде көбіне команданың жұмысымен байқалады. Бізде университет үлкен ғой. Маневрларға, өзгерістерге, реформаларға көбіне инерттілік байқалады үлкен университеттерде. Енді бүгінгі жасап отырған еңбекте бұл жерде енді үлкен шынымен де команда бар. Өткенде әріптестерім осы бір жерде сұхбат берген кезде сол командаңыз кім деп сұрап жатыр екен, мен айтып жатыр екенмін, басшылар, тағы басқалар деп. Сол келгеннен кейін әріптесім айтып жатыр, бірге ойлайтын рухтастар деп айтпадыңыз ба деп. Шынымен де бәріміз рухтаспыз, ойларымыз бір. Осындай үлкен команданың нәтижесінде шынымен де істеп жатырмыз. Қанша күш дейтін болсақ, енді өзгерістерді басқару оңай емес. Өзгеріс деген ол тұрақсыздық. Өзгеріс деген ол ыңғайсыздық, қорқыныш. Өйткені шынымен де әр адам өзгерістердің алдында бір әлсіз болып өзін көреді. Ол бүкіл ұжымның мүшесі болғаннан кейін оңай емес. Бірақ енді шынымен де 4 жыл өтіп кеткеннен кейін осылай біраз жұмыс жасаппыз ғой деп ойлаймыз. Сіз айтып отырғаныңыз рас. Мынау университеттің репутациясы деген бір өте құнды, қымбат нәрсе ғой. Репутацияны жоғалту да тез негізі. Қайбір жылдары негізі кейде бір репутацияны әлсіретуге кейде бір сондай себеп беріп қоятын кездер болады. Бір ғана университеттің ішінде бір студенттің сабаққа келмей диплом алып кеткен жағдайы болсыншы, бұл университеттің күл-талқанын шығарады репутацияны. Және оны ол ешқай жерде бір бұқаралық ақпарат құралдарында жазбай ақ қойсын, ол адамның аузымен айтылса
белгілеп ол осындайға практикаға жол беретін университет деген сөз ғой. Соған қарағанда мен ойлаймын, қазір өңірде біз енді туыс та сол жерде ғой, таныс та сол жерде көп. Біздің университет туралы не айтады дегенді естіген кезде, қазір университетте оқу қиын, диплом алу қиын, сабаққа түсетін болсаң оқуға онда міндетті түрде бітіріп шыққанға дейін көп күш жұмсайсың деген пікірді естиміз. Менің ойымша, бұл университеттің басшысы ретінде де, университеттің қызметкері ретінде де еститін ең үлкен, ең қымбат пікір сияқты біздің жұмысымыз туралы. Жалпы қиын деген сөз әлсіздердің жақсы көретін сөзі. Менің жеке позициям. Университетке түсу, оқып шығу, күрделі процесстерді қалайды. Демек, сен өзіңнің бойыңнан әлде қайда көбірек скиллстар, қабілеттеріңді дамыту керексің, әлде қайда еңбекқор болу керексің, белсенді болу керексің. Әйтпесе, сен университетке лайық емес адамсың деген мағына ғой. Иә. Қиын, университет жаман, ол қиын деген емес. Сен күшті болу керексің. Негізі бізде қарасаңыз, ата-аналар болсын, жұмыс берушілер болсын, студенттер болсын, жақсы жұмысқа тұрғысы келеді, білікті маман болғысы келеді кімде болса. Бірақ сол білікті маман болу үшін өте үлкен күш жұмсау керек қой, қиындықтан өту керек. Сол кейде біз бір шыдамсыздық танытып жататын сияқтымыз да, сол кездесетін қиыншылық. Енді бәрімізде де инфантилизм болып тұрады ғой, мойындау керек. Бірақ негізі қазір енді жалпы субъективті пікір айтатын болсам, енді журналистпіз ғой, бір жағынан ата-анамыз. Қазір осыдан 10 жыл бұрынғы немесе 5 жыл бұрынғы тіпті жағдаймен салыстыратын болсақ, қазір университеттерде жаңағы дипломды жай ала салу, зачет дейді ғой, мысалы оны бет-бет бірдеңе қылып шеше салу мүмкін емес. Және сондай тенденция қалыптасқан, және кәдімгі көптеген жаңағы шетелдік университеттер бар ғой, жұрт аңсап, армандап, жылдап дайындалып түсетін. Дәл сол сияқты университетте оқу сенің жеке өзіңе талап қою арқылы оқысаң ғана жақсы бағаңды аласың деген қалыптасты. Менің ойымша сол бар. Біртіндеп осы процеске біз бәріміз келе жатқан сияқтымыз ғой. Халық та түсіне бастаған сияқты. Өткенде бізде бір жағдай болды, үлкен көлемде студенттер екінші курсқа өтпей қалды. Сол кезде ата-аналардың тарапынан бір университетке қысым көрсетіп, ережелерді күшпен, бір сәл дауысты көтеріп, сондай бір әсер етпек болған әрекеттер болған кезде мен сол жерде өзіме мындай фиксация жасадым. Біздің қоғам өзгерді дедім. Біздің қоғамның санасы өзгерді. Өйткені біз танымайтын мүлдем үлкен адамдардың армиясы, енді менің әріптестерім жаңа мониторинг жасап отырады ғой, не жазып жатыр деп. Сол жерде біз танымайтын мүлдем ата-аналар, адамдар, жай ғана желі қолданушылары, бұл өте дұрыс шешім. Біз қашанғы білімді құнсыздандырамыз деген сияқты пікірлер жазған. Үміт бар. Үміт үлкен негізі. Ал негізі Жұбанов университетінің өзінің Б нүктесі қандай? Қайда ұмтылып жатыр? Біз енді қазіргі таңның өзінде өңірге ғана маман даярлайтын университеттің миссиясынан, шекарасынан шықтық. 14 өңірден келіп білім алып жатыр, және біз үшін мектептің элитарлысы, басқасы қарапайымы жоқ, бірақ десек те ол шындық қой, факт. Астана, Алматы қалаларындағы мықты РФМШ, Назарбаев зияткерлік мектептері сияқты мықты мектептің түлектерінің бізді таңдап, арнайы Ақтөбеге келе жатқандығы біз үшін үлкен бір нәтиже. Жаңа ғана осы жерге такси күтіп тұрғанымда келу үшін 2 адам өтіп бара жатыр екен, жұбайлар. Мені көріп қалды да, мен сізді танимын деді, маған қарап, бірден есіне түсіре алмады. Одан кейін қасында жолдасы әйел айтты, мен сізді танитын себебім осы жақында мен баламды Херриот университетінің филиалына сізге кампусқа апарып түсірдім, сіз Ақтөбедегі ректорсыз ғой деп, сол таныған кезде одан артық бізге жұмысымызға не керек дейміз. Бұл ата-аналардың үлкен таңдауы. Астана қаласының тұрғындары, басшылық қызметтегі әртүрлі салада жүрген өте көзі ашық ерлі-зайыптылар екен. Олар сол бізді арнайы таңдап баласын Ақтөбеге барып тапсырды. Яғни рейтингте жоғарғы деңгейлерге шықтыңыздар. Херриот туралы қазір кештеу сұраймыз. Жұбанов университеті қайда ұмтылып жатыр? Жұбанов университеті. Сіздің жалпы сұхбаттарыңызды қараймын, сіздің өзіңіздің белсенділігіңізді қараймын. Бұл деген кәдімгі керек меже емес қой, процесс болып жатыр да? И маған қызық, вау, не болады? Не күтемін? Өйткені көріп тұрмын, бірдеңе болатын. Біз енді қайбір жылдары тек қана кадр даярлаумен айналысатын, көбіне тек қана фокусқа оқытуды ғана қоятын университет болдық қой, көп университеттер сияқты өңірдегі жалпы. Енді қазіргі біздің ұмтылып жатқанымыз, біз зерттеуді қатар қоятын университет болғымыз келеді. Одан бөлек қазір бізде 20 шетелдік профессорымыз бар. Шетелден келген тек қана Херриотта емес, жалпы Жұбанов университетінде әлемнің 34 елінен келген жас студенттер бар. Соған қарап отырып, біз енді қаншалықты өзімізді тек өңірлік қана деп айта аламыз деп отырмыз. Бұрын енді бізде Ақтөбе облысы, Батыс Қазақстан, Маңғыстау, Атырау және Қызылорда облыстары ғана келіп оқитын ғой. Сондықтан да әрине біз тамырымыз өңірде деп айтамыз, оны мойындаймыз. Өндіріс,
өңірдегі басқа да стейкхолдерларға енді ең алдымен мән береміз. Бірақ десек те қазір қарап отырсаңыз, Астанадан, Алматыдан келіп жатқан балалар бізде оқып жатқан кезде біз ондай тұтас ұлттық экономикаға кадр даярлап жатырық дегенді білдірмей ме? Менің Астанада жүрген себебім де сол. Осы жердегі үлкен мысалға итальяндық Eni компаниясына тиесілі, мына жерде Armwind деген компания бар, соның басшысымен кездесіп жүрмін. Неге? Өйткені біз елдің көлемінде алдағы уақытта біздің студенттеріміздің жұмысқа тұру мүмкіндіктерін арттыру жағын қарастырып жатырмыз. Сол сіздің сұрағыңыз өте рефлективті, негізі біз үшін, ұжым үшін біз өте жиі сұрақ қоямыз, біз қайда бара жатырмыз деп. Біз сол зерттеу фокусын алдыға тартатын, сонымен қатар өңірде аса жауапты әлеуметтік агент бола алатын, институт бола алатын және өзін өңірде орналасқанымен, тамыры өңірде болғанымен, жаһандық, соның ішінде ұлттық сұрақтарға, міндеттерге жауап беретін университет болғымыз келеді. Стереотиптер көп өте. Өңірлік университеттерге қатысты өзіңіз білесіз. Бізде өңірлік университет десе әлі де бір таптаурын түсініктер бар, бірақ біз соны жеңуге тырысып жатқан сияқтымыз. Стереотиптер бұзылу үшін жаралған. Менің ойымша, мен білмеймін, сондай адам. Мысалы, Бостон университеті бар, немесе әрбір аймақтың өзінің университеті бар ғой әлемде. Мысалы, оңтүстік корейлікке Усонг деп жатырмыз. Жақында танып жатырмын. Дәл сол сияқты Ақтөбедегі Жұбанов сондай танымал болып жатса, Алматыдағы Казгу, Астанадағы мынау деген сияқты танылып жатса, Қазақстанды бір жағынан ғылыми, академиялық деңгейінің жоғары екенін әлемге амбассадорлық деңгейде танытатын да ол сол нүктелер ғой. Міндетті түрде. Сол үшін де сіздер лабораторияны ашып тастадыңыздар. Иә, біздің неше лаборатория ашылды? Біз биыл мысалға, бұл мемлекеттік қаржыландыруға ашылған лаборатория екендігін айтқым келді. 3 миллиард көлемінде 3 лаборатория аштық. Және бұл 3 лабораторияда өңірдің экономикасы мен өнеркәсібімен тығыз байланысты. Бізде өңірде ірі жер қойнауын пайдаланушылар бар ғой. Енді ол бір жағынан экономикаға үлкен үлес, екінші жағынан қоршаған ортаның ластануына қатысты мәселелер бар. Бірінші лаборатория қоршаған ортаны қорғауға қатысты. Екінші лаборатория сол бізде жаңағы өндірістен қалдықтар қалады, шаң тозаң қалады. Сол шаң тозаңды қайтадан өңдеу арқылы, жаңаша технологиялар арқылы феррохромның өндірісін арттыруға бағытталған. Үшіншісі сол феррохромның өндірісіндегі қалдықтарды пайдалану арқылы жаңа өртке төзімді құрылыста пайдаланылатын жаңа композиттік материалдарды алуға байланысты. Одан бөлек бізде мынандай жақсы бір мен қуанатын бір феномен бар. Бізге мына болашақтың түлектерін тарта бастадық қой. Біз оларды тартқан кезде әрине біз сәл болса да жалақысына үстемақы қостық. Тұрғын үйге қатысты мәселелерін шешуге шештік. Сол кезде мен айтқанмын кейбір болашақтың түлектеріне, сіз енді алдағы уақытта сіздің міндетіңіз мына жерде мектеп қалыптастырсаңыз. Келіп кету ол болмайды. 3 жыл, 5 жыл деген ол тез өте шығады. Сіз мектеп қалыптастырсаңыз, ол үшін мемлекеттен гранттық қаржыландыру ұтып алсаңыз деп. Сол орындалды. Бізде Арман Есимов деген осы арнайы зерттеушіміз бар. Сол оның алдында Австралиядан PhD қорғап келген, ақш-та жұмыс жасап келген. Сол Арман Есимов қазір ауыл шаруашылығына қатысты ірі қара мал бар ғой, соның дерматит деген ауруына қатысты бір жақсы қолданбалық сипаттағы үлкен лаборатория ашты. Арман ақша ұтып алып келді. Біз университеттің тарапынан оған ғимаратын жөндеп, реттеп, жетіспейтін тұстарын алып беріп, бір жақсы лаборатория жасадық. Негізі Қазақстанды экономикалық тұрғыда алға жылжытатын ең бір үлкен күш ол әрине өндіріс. Және осы дәл осы жерде отырып қанша сұхбат бизнесмендер беріп жатыр, өндіріс тұрғысынан бәрін жүріп алып кетуге дайын мамандар аз екенін және оны үйрену оңай емес екенін айтады. Ал мен қазір жақсы жаңалық естіп отырмын. Яғни өндірісте мықты миллиондар, миллиардтарды елдің бюджетіне салып, өзіңіз қалтаңызға басып, біліміңізді өсірем десеңіз, міне Жұбанов университеті өндірісті оқыта бастап. Жалпы профильдер көп, көп салалы университетпіз, әртүрлі профиль көп, соның ішінде біздің мықты тұстарымыз бар, оны біз ашық айтып жүрміз. Біз мынау материал тану бағыты бойынша физиктердің мектебі бізде өте мықты, осы металлургтердің мектебі өте мықты, біздің өңірдің ерекшеліктері бар ғой. Осы жақтарын біз енді мен көбіне мына өндірістерге келген кезде өндірістің басшыларына айтамын, біз қаржылық жағынан тұрақты университетпіз. Өзімізді қамтамасыз еткенді бөлек қойғанда біз жақсы табыстар тауып отырмыз. Оның барлығын кері қарай инвестициялаймыз университеттің дамуына. Мен сізге келгенде мен ақша сұрап жүрген ештеңем жоқ. Сізге пайдалы, сіздің әрі қарай инвестиция тарту мүмкіндігіңізді көрсететін, жаңа өндіріс орындарын ашуға мүмкіндік беретін мемлекетте бар жаңа механизмдерді таныстырамыз деп айтып жүрміз. Өйткені былай ғой қазір, егер университет, бизнес, университет, кәсіпорын бірігетін болса, арнайы мынау ғылым қорынан бөлінетін ақшалар бар. Соған тапсыру арқылы ғалымдардың арқасында жаңа өндірістің бір жолдарын аша алады. Негізі ғылымды бизнеспен интеграция жасау менің ойымша ең сәтті дүние.
біздің мемлекетте ол қаншалықты жақсы дамыған? Бұл мүмкіндік бар ма? Соңғы 5 жылда енді мемлекет басшысы Тәй-тәй өзі басып. осы тапсырманы қойғаннан кейін тай-тай басып. Себебі бар ғой, өйткені қайбір жылдары, дағдарыс жылдары университеттер өзін өзі сақтап қалу үшін көбіне сабақ берумен айналысты. Ғылым өте қымбат дүние. Өте қымбат іс-әрекет. Инфрақұрылым қымбат, ғылыми кадрлар қымбат, мынау алынатын шикізат, басқа қолданылатын заттардың барлығы қымбат, иә. Сондықтан да қазір енді мынау мемлекеттің қаржысы келгеннен кейін біз университеттер қарап жатырмыз. Осы қаржыны қалай дұрыс пайдалана аламыз? Ол үшін әрине кадрға, адамға келіп тіреледі ғой. Сол мемлекеттің мүмкіндігі беріліп тұр, әртүрлі қаржыландыру көздері келіп тұр. Енді сіздер не бересіз деген сұраққа келген кезде біз әртүрлі мықты ғалымдарды өңірге тартуға тырысып жатырмыз. Негізі осы өндірісті оқытатын мамандар көп па бізде? Физиканы? Бар. Әрине бізде былай ғой, қазір университетте мынау енді іргелі ғылымдармен айналысатын, теорияны жақсы меңгерген бізде өте құнды ғалымдар бар. Одан бөлек біз практиктерді көп тартамыз. Мысалға бізде сабақ беретіндер, мысалға мен тіпті айтайын, экономистерге мысалға нақты экономиканың секторында жұмыс жасап жүрген мамандар береді, металлургтерге зауытта жұмыс жасап жүрген, кәдімгі цехта жұмыс жасап жүрген адамдар келіп сабақ береді. Барлық салада солай. Бізде мынау заңгерлерге арнайы төрешілер, судьялар келіп сабақ береді. Соның барлығы енді бізде мынау қалай болғанда да күнделікті практикте жүрген адамдарда өздерінде құнды экспертиза бар ғой. Енді былай қарасаңыз, университет ол тек қана теориядан ғана тұрмайды ғой, тек қана академиялық неден тұрмайды, іргетастан тұрмайды. Міндетті түрде нақты кейстер керек та, практикалық. Сол үшін біз әртүрлі мамандар тарту арқылы оларға ыңғайлы кестер жасап жатырмыз, сабақ берудің кестесі. Өйткені олардың өзінің 5 күндік жұмысы бар ғой. Соған қарау арқылы жайлап біз оларды тартып жатырмыз. Негізі қайбір жылдары шындығында да арамызда байланыс үзілген негізі. Ол біздің ғана университетке тән емес. Сосын бізде өндірістерде, бизнесте де бір стереотиптік түсініктер қалыптасып қалды. Университет тек қана кадр даярлайтын орын деген сияқты. Ал қазір мен соңғы осы айларда аудандарға көп бардым. Ауданның әкімдерімен көп кездестік. Сол аудандағы кәсіпорындарды араладық. Сол кезде біздің айтатынымыз сол: университетке тек қана кадр даярлайтын академиялық оқу орны ретінде қарайтын уақыт кетті. Енді біз сізге серіктеспіз. Тек қана бірге кадр ғана даярламаймыз. Өкінішке орай, көп кәсіпорындар кадр даярлау саясатында да өте бір қысқа мерзімдік жоспарлармен шектеледі екен. Соған көзіміз жетті. Ұзақ мерзімде кім бізге кадр даярлап жатыр, бұл жерде не болып жатыр деген сұрақты кейде өзіміз барып айтып жүрміз. Сонымен қатар бізге өзіңіздің алдағы уақытта өндірістік мүмкіндіктеріңізді арттыратын, кейбір мәселелерді шешетін серіктес ретінде қарауларыңызға болады деп айтып жүрміз. Енді, негізі университет тек қана міндетті түрде жаңағы теория оқытып жататындар деп бұрынғы стереотип қой, бұрын солай еді ғой. Қазір негізі практика, сол жерде басталған ғылыми жобасы, сосын процесс ретінде кәдімгі кәсіпте солай болу керек қой негізі базада. Күшті, өте қуаныштымын негізі естіп отырып мына жаңалықтың бәрін. Негізі бір аңыз бар. Ғылым қымбат, өйткені әлеуметтік пакет қиын ғой, өйткені сен мысалы бір ғылыми жобаға 2 жыл минимум арнайсың. Бұл кезде айлық түсіп тұру керек бір жерден. Сен бірдеңе жұмыс істеп жатқан кезде оны академиялық бағытта негізі айлық аз дейді. Бұл да аңыз ба? Актуалдылығын жоғалтып алған сұрақ сияқты. Қалай айтсам екен, өйткені шынымен де жағдай басқаша. Қазір жақсы. Өйткені былай ғой, шындығын айтқанда, кім ғылыммен айналысады, сол жақсы табыс табады. Кімнің жобалары коммерцияландырудан өткен, олар көбірек табады. Бізде мынау ғылыми жобалар бір бөлек, одан бөлек коммерцияландыру жобалары деген бар. Ғылыми жобаң аяқталғаннан кейін ең соңындағы нәтижеңді әрі қарай сен сату мүмкіндігіне шығаратын болсаң, өндіріске ол одан да бөлек жобалар арқылы шығады. Енді қалай, бұл бір қатты пафостық болып кете ме екен деп ойлап отырмын. Бізде негізі шынымен де 3 миллион теңгеге дейін айлық алатын ғалымдар бар. Енді ондай басшылықта ондай жоқ, бірақ ғалымдар алады. Неге алады? Өйткені ешкімнің қолын қақпаймыз, өйткені ол өзінің еңбегімен, өзінің күшімен ғылыми жобаларды ұтып алып келіп жүр. Одан басқа да бір жобаларға қатысады, әртүрлі халықаралық жобаларға қатысады. Шынымен де қазір былай ғой, университетте кім бәсекеге қабілетті, ол өзінің айлығын ала алады. Одан бөлек, жалпы одан бөлекте біз енді университет ретінде түсінеміз, қазіргі уақытта жақсы талапкерлерді тарту ол әдемі ғимарат емес. Әдемі ғимарат та маңызды, ыңғайлы ғимарат маңызды. Бұл жай ғана маркетинг емес. Өйткені біздің қазіргі зум ұрпақ жан-жағын бағамдап біледі, қоятын сұрақтары өте күшті, және аудиторияда кім не беретініне өте талғампаз. Бұл өте қуантады. Сондықтан біз түсінеміз, жақсы адамды ұзақ мерзімде тартқымыз келсе, біздің оқытушылық құрам мықты болу керек.
осы жақында ғана мен әріптестерімнің алдында оқу жылының басында сөз сөйлегенмін. Сол кезде айтқан, білім монополиясы деген жоқ бізде аудиторияда. Бұрынғыдай, осыдан 20 жыл бұрынғыдай, 10 жыл бұрынғыдай өзіңіздің жазып алып келген қағазыңыз, ол ешкімде жоқ. Шынымен де бұрын солай болатын. Өзің ғана білетін кітаптардан жазып алып келесің. Оны сен оқып бересің. Әрине студенттер телміріп қарап отырады. Бірақ қазір кім мықты? Студенттердің қолында сізден де мықты ақпарат отыр. Басқа көздерден алып отыр. Бірақ сол ақпаратпен қалай жұмыс жасауды қызықтырып сіз дискуссия ұйымдастыра алсаңыз, қызықты кейстар бере алсаңыз, қызықты жобалар бере алсаңыз, онда ғана сіз мықты оқытушысыз деп мен әріптестеріме айтып жатырмын. Бұл ретте келгенде жылдан жылға университеттің оқытушыларына жұмыс жасау оңай емес. Кәсіби жарамдылықты енді жылдан жылға дәлелдеу керек. Өйткені кейде бізде студенттер шынымен де аудиторияда отырып суретке түсіреді де маған дайректке салады. Апай, мынандай сабақ беруге бола ма екен осы заманда? Кейде ноутбук ашық тұрады, ноутбукта слайдтар тұрады. Студенттер жалпы бұл заманда Әйгерім қаншалықты конспектіні осылай көшіріп жазған дұрыс. Негізі студенттерді ақпаратты ықшамдап жазудың, басқаша қорытындылаудың қазір көптеген жолдары бар. Оны үйретуге болады. Сондықтан оқытушыларға да әр сабаққа дайындалуға тура келеді деп ойлаймын. Мен өзім кейде магистранттарға сабақ берген кезде лекцияға ұзақ бір апта бойы дайындаламын. Өйткені беретін ақпаратын өтімді болу керек, қызық болу керек. Сосын әр оқытушыға да айтамын, әркім өзі сезеді ғой, аудитория сені қалай қабылдап отырғандығын. Қызық па, қызық емес па, көздеріне қарасаң да. Егер сол сабақ дұрыс өтпей қалса, өзің де оқытушы ретінде анау энергияңды жоғалтып шаршап шығасың ғой. Ал жақсы шабыттанып шыққан кімге ұнамайды? Негізі мына сұрақты мен енді шыны керек көп достарым ғылымда, өзім де докторантурадан қорқам, бірақ бастайын деп жүрмін енді. Білемін, әзір жалпы табыстың бар екенін білем. Бірақ зерттедім де осы сұхбаттың алдында аналитика болды. Жалпы жұрттың арасында қандай стереотип бар. Әлі де көп кейбір адамдар пікірлерде жазады екен, ой, ғылымда болғанның пайдасы жоқ, ақша аз деп. Сосын соған бұл аңыздың жаңағы белінен сызып жіберетін жауап болу үшін мен қателестім. Осылай ойлайтындар қателесті. Университет басшысы ретінде айтып отырмын ғой, бірақ ғалымдардан да сұрап көрсеңіз, енді ағын ақ, қарасын қара деп айтады ғой. Сұхбатқа келіп жүр, кәдімгі өзінің жобасын жасап шыққан, кәдімгі практикада зерттеулер, эксперименттер болған, оны ана мемлекет сұраған, мына мемлекет сұраған, жоқ, мен тек Қазақстанда ашқым келеді дейтіндер қазір шүкір бар. Әсіресе жаңағы стартаптар, жасанды интеллектте өте көп, және мен осындай креативті ұрпақтың өсіп келе жатқанына қуанып қараймын, шыны керек. Дегенмен жаңағы мысалы мұғалімдер, профессорлардың дайындығына қатысты. Енді олар бәрібір де жасы үлкен, кейбіреулерінің бұрынғы стереотиппен үйреніп қалған, қазір адаптациялық квалификацияны өсіру мүмкіндіктері бар ма? Олар оқып тұра ма? Зумерлердің, жалпы зумер қойшы, өзіміз де қазір мысалы біреуге сабаққа барып отырсақ, бармас бұрын сол тақырыпты зерттеп аламыз. Сосын сол өзің оқып алған нәрсені айтып тұрсың, қош дейсің ғой. Рефлексия немесе білмеймін бір форматтарын оқыту бар ма қазір, ондай менеджмент әлі жоқ па әлі? Қайбір жылдары flipped classroom деген бұл, перевернутый класс дейді, жаңа сіз айтып отырған pre-reading береді де, көбіне шетелде солай беріледі ғой, сен барлығын шынымен де оқып барасың. Дайындалып. Оқып барасың, өйткені ол шынымен де оқытушы оны ешқандай оқып берудің қажеттілігі жоқ. Бұрын бізде сондай жүйе болды ғой. Үйден оқып келуге болатын нәрсе. Үйден оқып келесің, ол жерде жақсы дискуссияларға қатысасың, өзгеше пікір алып келесің, әркімнің өзінің инсайттары болады деген сияқты. Осы нәрсеге қызық жері. Біз бұны жай реформа ретінде енгізсек, бұл ұзақ уақыт алады. Мысалы, біз flipped classroom деп көп айтамыз, бірақ өзінен өзі қалай келді дейсіз ғой? Цифрлық трансформация, әлемде болып жатқан AI бір уақытта төңкеріп тастады. Енді шынымен де сен алдын ала студенттерге оқып келетін ақпаратын бермесең, класста не істейсің? Олар бәрін біліп келмесе, олар онсыз да барлығын қарап келеді, былай қарасаңыз. Сондықтан бұл жерде біз оқытушыларға қазір не беруге тырысып жатырмыз? Біз бұрын олар каникул уақытында демалса, студенттер каникулға шыққанда, біз қазір summer school, winter school деп оқытушыларға көбіне бір жақсы буткамптар нелер жасауға тырысып жатырмыз. Ол жерде біз шынымен де AI ол қандай құрал, оны біз бір жыл бұрын бастап бере бастадық. Енді қалай десе де ағылшын тілін білу бұл кілт. Ол міндетті түрде сен ағылшын тілінде сабақ беру керексің деген сөз емес, міндетті түрде шетелге барасың деген де сөз емес. Тіпті тағылымдамаға баруға да бәріне міндетті емес. Бірақ өзіңнің салаңдағы мысалы физика, мысалы наноматериалдар болсын, химия болсын, барлық өзіңнің тақырыбыңның ең соңғы нұсқасы ағылшын тілінде емес пе? Бүкіл жаңалықтар ағылшын тілінде. Әрине. Сонымен осы жақында да әріптестеріме айтамын, осы мен 4 жыл бұрын
келіп, ал енді ағылшын тілін оқимыз деп курс бастаған кезде шындығы керек көп адам мынау өзі келгеннен кейін, өзі ағылшынша оқып келгеннен кейін бір мода ма, бұл сән ба, бір өзі ақылды болып көрінгісі келе ме дегендей де пікірлер болды деп ойлаймын. Өйткені біз былай жасадық қой, мықты инструкторларды таңдап алып келдік сырттан. Оларды осы қалай айтсам екен, ересек адамдармен жұмыс жасайтын адамдар тауып алып келдік. Біз балаға бергендей емес, коммуникативті методикамен. Педагогиканың әртүрлі деңгейі ғой. Соны алып келдік. Содан кейін айттық, әріптестер, ал міне сізге мынандай ыңғайлы уақыттарда курсқа барыңыздар деп. Сол кезде қарап отырсақ, ең басында 30 ғана адам жазылған. Жібер мені, кімсіңдер сендер? Жіберіңдер! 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 Сендер кімсіңдер? Жіберіңдер! Сенге? Жіберіңдер! Сендер кімсіңдер өздері? Жіберіңдер! Әке үшін ең ауыр сынау. Баласы шырылдағанда Салих! Қараңызшы, үлкен ұжым үшін 1700-ге жуық адам бар, үлкен ұжым. Оқытушылардың өзі қаншама бізде, иә? Солардың ішінен 30 ғана адам жазылды. Ал енді бүгінгі таңдағы қарасақ, ең алғашқы мен пионерлерге ризамын. Өйткені олар өздері бара бастады. 4 жылдың ішінде нәтижесі қандай. Олар тағылымдамаға өтіп кетті. Бұрын соңында Ақтөбеден көп шықпаған әріптестеріміз, Шотландиядан, Херриототтан бір шықты, Миннесотадан бір шықты. Басқа да қалалардан бір шықты. Америка. Бұл ненің арқасында? Олар кәдімгі көкірегі ояу адамдар ғой, негізі оқытушы сондай болу керек. Барлық оқытушы сондай болу керек. Мен ойлаймын, алдағы уақытта жалпы сондай кезең келеді. Университетте өзіңнің орныңды сақтап қалу оңай болмайды. Орныңды сақтап қалғың келсең, бәсекеге қабілетті болу керексің. Бәсекеге қабілетті болу үшін сен ағылшын тілін білу керексің. Одан бөлек мынау AI болсын, қандай жақсы құралдар келіп жатыр. Жалпы мен былай айтар едім, жақсы оқытушы болу үшін ешқандай бұл жерде бір құпиясы жоқ. Сен жай ғана рефлективті ойлай алатын адам болу керексің ғой. Және методикалар түрлендіріп тұру керек. Методиканы түрлендіріп тұру керек. Қабылдауға қарай қандай ақпаратты мен қалайша беру керекпін деген дұрыс сұраққа өзіңнің алдында шынайы жауап бере алсаң, мен ойлаймын, сол жақсы оқытушы болады деп. Ондай оқытулар жоқ, әркім өзінше тырысып жатыр, иә? Біз қазір Әйгерім, қалай іштен бәсекеге туғызып жатыр деген сұраққа келсек, сыртқы бәсекені айтпағанда, біздер қазір кейбір бағыттар бойынша ақылы түрде қабылдауды тоқтаттық қой биыл. Мысалға, Жұбанов университетіне биыл түсу үшін ойлаңызшы, ең алғашқы өңірлік университеттің бірі болып біз мынау түсудің шектік баллдарын көтердік қой. Бізге кәдімгі грант айтпағанда ақылы түрде оқу үлкен конкурс болды. Біз оны неге жасадық? Ол жай ғана біз бірден күшті университет болып есігімізді жауып тастайық деген сөз емес. Ол жерде инфрақұрылымның жетіспеушілігіне байланысты жұмысқа тұру көрсеткіштерін талқыладық. Соңғы жылдардағы талдадық, мониторинг. Мына жерде қаншалықты өңірге қажет па, басқа жерге қажет па, бұл мамандық сұранысқа ие болмаса біз неге алдаймыз деп. Одан кейін біз міндетті түрде оқытушылардың біліктілік құрамына қарадық. Бұл дегеніміз контингент азайған сайын жұмыс орындары азаяды деген сөз. Бұны біздің іштегі әріптестер түсінді. Жылдан жылға негізі бұл тенденция келе береді. Өйткені мысалға біздің университетте осыдан 10 жыл бұрын 10 факультет болған болса, қазір ол 10 факультет болуы 120 мамандық болуы міндетті емес қой. Біз заманның ағымына қарай мүмкін бізде енді 8 факультет болуы мүмкін, немесе 120 мамандық емес 110 мысалға білім беру бағдарламасы болуы мүмкін. Біз жай ғана жасанды түрде сағатты жүктемені сақтап тұру үшін, жұмыс орнын сақтап тұру үшін біз қоғамның алдында ондай әрекетке барғымыз келмейді. Яғни енді сапаға қарай көбірек фокус, иә? Қанша ұпай, қанша балл, минимум қанша болу керек? Мысалға бізде ел бойынша 50 балл ғой. Мені енді заң мамандығына 75, педагогика мамандыққа 75. Одан бөлек, мысалға басқа мамандықтардың барлығы 50 болса, біз кейбір мамандықтарға 60 қойсақ, кейбір мамандықтарға 80-90 қойдық. Мәссаған. Мысалға, не бар ма сіздерде? Жасанды интеллект оқытатын мамандар бар ма? Енді жасанды интеллект бізде компьютерлік инженерия бағытының үлкен бөлігі. Қазір жасанды интеллектті одан бөлек біз педагогикалық бағыттағы білім беру бағдарламаларына енгізіп қойдық та, өйткені биыл президент айтты ғой, мектепке баратын мұғалімдерді кейін қайта оқытып отырғаннан гөрі біз бірден университеттің қабырғасында оларды осы құралды беріп дайындап жіберу керекпіз. Одан бөлек енді Херриотот университеті әлемдегі AI бойынша ең мықты университеттердің бірі. Өзінің елінде олар көп осы бағыт бойынша 1-ші орын, 6-шы орын деп көп бағытта 1-ші. Сондықтан біз мынау Херриотот университетінің экспертизасын алып жатырмыз. Негізі жасанды интеллект қазір болды ғой енді, біз одан қаша алмаймыз. Көбісі одан қорқады, оны жатырқайды, жақтырмайды. Бірақ қалай дегенде де менің 8-дегі баламның өзі қолданып отырады. Жасанды интеллект тек қана ChatGPT емес. Жасанды интеллект біздің өміріміздің бөлігі, және ол жұмыс процестерін, операциялық жүйені әлдеқайда жеңілдетуге және біздің шығармашылық деңгейімізді көтеруге көмектеседі. Демек оны зерттеу керек, үйреніп алу керек. Міндетті түрде оны
оны қалай көзге Сіздерге ілмеген барып ештеңе оқуға шықпайды. болады. Біздерге міндетті түрде, өйткені Хэриот университетінің жаңа 3 бағдарламасы бар деп айтып отырмын ғой. Сол 3 бағдарламаның ең сұранысқа бүгінгі таңда иесі осы компьютерлік инженерия. Осы Ақтөбедегі. Ақтөбеде өте көп таңдауға тырысады. Одан бөлек енді Хэриот ол өте мынандай фундаменталды мән береді ғой университет. Олар математиканың базасын, машин learning дейміз, осыларды көбірек жақсы оқытады. Бұл өте маңызды. Күшті. Негізі кейінгі кезде жалпы жастар арасындағы HeadHunter'да да қарайсың ғой, сол кезде IT бағдарламалау үлкен деңгейде үлкен сұранысқа ие, және кішкентай жас қыздардың өзі IT-да жұмыс істейтін жігіт па деп қарап қалады бір-біріне. Демек, енді түсінікті потенциал болып отыр, осындай жақсы мамандық. Алдағы уақытта бір қызық жері сол компьютерлік инженерлердің арасында өзара бәсекеге мықты болайын деп тұр. Өйткені қарасаңыз, қарапайым дағдылы кез келген адамда бар, олар неғұрлым күрделі жүйелік мәселелерді шешуге дайындау керек болады. Бір жағынан бұл креативі бар ғой, өйткені бағдарламалау деген бәрібір шығармашылық қой. Оны жасайды. Хэриот, яғни сіздерде осы ең негізгі бағыттардың бірі жасанды интеллект, компьютерлік бағдарлама, инженерлік бағдарламалау. Супер. Тағы қандай екі бағыт бар? Екі бағыттың біреуі бұл да бір жаңа заманның сұраныстарына келіп отыр. Біреуі бізде бұрын мұнай-газ инженериясы деген бір дәстүрлі мамандық болатын, ал біздікі petroleum engineering with transition деп атайды. Мұнай-газ инженериясы және энергоменеджмент. Яғни мынау балансты сақтау, осы баламалы энергия көздеріне, қалпына қайта келетін баламалы энергия көздеріне көшуге байланысты әдістерді үйрететін ішінде сондай өндірістегі баламалы инженерия. Супер. Былайша айтқанда, жасыл экономика, жасыл энергетикаға дайындайтын бағыттардың біреуі. Үшіншісі де осыған ұқсас электрондық және электроэнергетика деп аталады. Бұл да Хэриот-тың негізгі ең топ бағдарламаларының бірі деп айтуға болады. Сол мен мына жерде Armwind компаниясымен кездесіп жүргенімде сол, бізде қазір Ақтөбеде жел энергиясын шығаратын станциялар ашылып жатыр ғой. Сол жерге алдағы уақытта біз мықты инженер кадрларды өзіміздің жергілікті кадрлармен меморандум болады бұйырса деп отырмыз. Енді сәтті болсын бәрі. Жұбанов университетіндегілер сол Ақтөбедегі осы компанияға жұмысқа тұру мүмкіндіктері жеңілдесін. Соған тырысып жатырсыздар. Соған тырысып жатырмыз. Қандай дедлайн беріп жатырсыздар келіссөздерге? Біз келістік, кеше ғана кездесу болды. Негізі шындық керек, ұзақ уақыт кездесуге ұмтылғанбыз. Енді ол кісілердің де бизнес болғаннан кейін уақыттары тығыз, бірақ кеше бірден айтқаннан кейін біз олармен келістік, меморандум болады. Көп санын ала алмағанмен студенттерді практикаға қабылдау мүмкіндігі болатын болды. Оларға нақты өндірістік тапсырмалар берсеңіз деген ұсыныс айттық. Бірінші курстан бастап өздеріңізге керек кадрларды нақты тапсырма беру арқылы курстық жұмыстары осыған бағытталса деп отырмыз. Одан бөлек олар бізге қонақ дәрісі дейміз ғой, өте маңызды. Арнайы қонақ дәрістерін жасайтын болып отыр. Өйткені студент анаған дайын болып барады ғой. Күшті. Сонымен Хэриот Ақтөбедегі Жұбанов университетінде бар, және ол ең үлкен сұранысқа ие мамандықтармен оқытып жатыр. Ақтөбеге барайын деп жатыр ғой бәрі. Түсіндім неге бәрі барғысы келіп кеткен. Жақсы диплом, жақсы біліктілік. Бұл жерде ешқандай елден, жерден шықпай-ақ қарасаңыз, сол керемет мүмкіндіктерді алуға болады. Түсіндім. Енді Жұбанов университетіне қатысты керек бүкіл инфоны алдық деп ойлаймын. Қайда бара жатырсыздар деп те сұрадым. Мұндай әрине жоспарды сұрау жаңағы жаратқанда күлдіру дейді ғой. Сондықтан Б нүктелеріңізге жеңіл жетулеріңізге тілектеспіз. Өйткені бұл үлкен ағартушылық жолындағы миссия, мемлекет үшін маңызды миссия. Өйткені кейін кезде жалпы президенттің қанша жолдауларында айтылып жатыр, фокус негізінен интеллектуалдық деңгей үшін. Мен өте қуаныштымын осы үшін, өйткені ата-ана болғаннан кейін балаңның қоғамында интеллект трендте болады десе, қуанасың да. Ал енді көп адам, көп жас, сіз ректор болғанда қуанды. Шын айтам. Чаттар бар, достар араласамыз, сөйлесеміз, магистратурадағы, басқадағы. Сол кезде кәдімгідей келді. Суреттер, скриндар, қара, біздің мемлекетте осындай жастар маман болып жатыр. Супер, бізде де үміт бар деген сияқты. Яғни біздің мемлекетте бұрынғы стереотип, тек үлкендер ғана жаңағы топ менеджментте болу керек деген бұрынғы стереотип жоқ. Жойдыңыз. Сөз үшін қуаныштымын. Мынау айтылған сөздің бәрі атқарылған жақсы нәтижелер, шүкір. Дегенмен бір қиындықтар болды. Ол қиындықтарды жаңағы жылату үшін, жаңағы шоу-бизнес, хайп, сұхбат үшін емес, соған дайын болу үшін адамдар моральдық тұрғыдан. Өйткені бәрібір де қиындық болады. Ол рельстағы екі қатар жол сияқты. Қиындық болмады десем, қалай сенімді болар, ешқандай да сенімді болмас еді. Ең бірінші қиындық күмән сияқты.
жете аламын ба жете алмаймын ба деген. Иә, өзіңнің ішкі даусың бар, ішкі өзіңмен өзің арпалыстарың бар. Өйткені қалай десек та бізге әсер ететін жас қыз балаға қатысты негізі гендер мен жас менің ойымша көп адамдарға құқық беретін сияқты біреуге күмән танытуға, стереотип айтуға көбіне бір ең оңай сияқты. Сондықтан да мынау жас пен гендер екеуі қатарласып келген кезде бұның барлығы бастапқыда сенімсіздікпен қарауға алып келеді. Бірақ менің сол жауабым әрекет болған сияқты, менің жауабым үнемі жұмыс жасау болды. Әрине, мүлдем сөзге мән бермеймін, ештеңеге қарамадым деп айтсам да ол өтірік. Шынымен де қарайсың, не айтып жатыр екен деп санасасың. Алаңдайсың. Өйткені алаңдаған кезде мынандай нәрсені негізі сол кезде ғана түсінеді екенсің. Өзіңнен бөлек сен сол категорияға артынан келе жатқан жас, қуанып жатқан айтқан, чаттарға таратып жатқан, менде де мүмкіндік бар екен деген жастар бар, қыздар бар. Солардың жолын ашу үшін сен екі есе тырысу керексің. Өйткені бізде байқайсыз ба, мынау жастарға қатысты мынау жалпылау өте жақсы жұмыс жасайды. Обобщение дейді ғой. Егер бір жас сүрініп кетсе, бұл жастардың бәрі сондай дейді. Бір қыз сүрініп кетсе, қыздардың бәрі сондай дейді. Сондықтан да шынымен де бір сүріну келесі адамдарға жолды жауып тастайды. Мен соны өте жақсы түсіндім. Үнемі ойында алып жүретінмін. Ешқандай да сүрінуге құқым жоқ деп шынымен де мынау тілеулес болып, жақсы сөздерін айтып, қуанып отырған жастар өте көп болды. Және оларда да мүмкіндік бар. Мен ойлаймын, шынымен де біз командалық жұмыспен, әрекеттерімізбен сенім артуға болатындығын дәлелдеп келе жатқан сияқтымыз. Шүкір, иә. Негізі менің ойымша жас адам егер ол жаңағы квалификациясын алса, өзінің деңгейінде білімін алып дайын болса, оған беру керек. Өйткені жас адам әсіресе амбициясы қызып тұрған кезде оған беру керек тізгінді. Өйткені жастар сияқты қырып жойып жұмысты қатыратын адам болмайды менің ойымша. Мен мысалы өзім 30-да кезімде әлде қайда эффективті жұмыс істейтінмін. Қазір кішкене жалқауланып қаласың. Өйткені балаға қарайсың деген сияқты. Сондықтан жасқа мүмкіндік беру, шамалы оны дамыту менің ойымша қайта күшті. Иә, кейде айтамын, қазір уақыт өткеннен кейін тәжірибенің қандай құнды екенін білем, бірақ тәжірибесіздік те бір артықшылық сияқты. Эксперименттер, креатив. Иә, өйткені өзіңнің теориядан көргенің бар, көп оқығаның бар, енді менің мамандығым осы ғой, соны жасау керек деп сенгеннен кейін соны жасайсың ғой. Ал егер де тәжірибең көп болып кейде мүмкін бір тартыншақтап қалуға болатын сияқты да. Бұл мынандай өйткені мынау жас болу, қыз бала болудан бөлек трансформация ауыр процесс қой. Ол үлкен ер адам болсын, әйел адам болсын, кімге болса да оңай емес. Трансформация өте ауыр процесс негізі. Өйткені ол адамдардың санасы, мәдени құндылықтар өзгеретін уақыт, іс-әрекет арқылы үлкен ішкі процестер өзгеретін уақыт. Соның ішінде өңірлік университет дегеннің өзінің спецификасы бар. Өңірде барлығы көз тігіп отыратын үлкен орда. Әркімнің өзінің қызығушылығы бар осы жерде. Әркімнің алатын пайдасы бар, шындығын айтқанда. Әркімнің үлкен жоспары бар. Кәдімгідей кепілдікпен жасап қойған міндетті түрде болады дегендей. Соның барлығы бұзыла бастаған кезде әрине бұл жерде әртүрлі адами әрекеттер қосылады. Мынау жап-жас болып не бүлдіріп жатыр деді ма? Көбіне ең сол кейде еститін сөздер болатын, бұзып жатыр, жауып жатыр деген сияқты сондай сөздер естіп қалатынбыз. Қазір енді өйтіп айтқандарды түсінген шығар. Енді мен шынымен де қазір ойлаймын, 4 жыл өткеннен кейін бастапқыдағы күмән, сенімсіздікке оған ешқандай ренжімеу керек, қалыпты процесс ретінде қабылдау керек. Өйткені мен риза болатын біздің қоғамға, халыққа. Нақты іс-әрекетті көре бастағаннан кейін сөз де тоқтайды, артық пікір де тоқтайды. Мысалға, қазіргі уақытта тіпті мен ақтөбеліктердің көп біздің реформаларымызға кәдімгідей қолдап отырғандығын байқаймыз. Әділ қарым-қатынас. Ол біздің қоғамымызда бар. Бізде адамдар мынандай деп айтуға болмайды. Бірді екілі адамның пікіріне қарап, жоқ олай емес. Біздің адамдар шынымен де құқығы бар, нақты іс-әрекет арқылы дәлелді көргісі келеді. Сол дәлелдерді көргеннен кейін, бәрі орнықты дегеннен кейін олар өздері де өзінің көмегін аямайды негізі. Лаура, негізі мен енді когнитивті психологияны жақсы көремін. Сөздің арасындағы мағынаны іздеп қалған сондай бар енді. Қыз деп айтып қалдыңыз. Гендерлік қиындықтар болған сияқты. Жалпы қаншама енді мен әрине әйелдің ғана құқығын қорғаудың маманы емеспін. Жалпы базалық тұрғыда адам құқығы бұзылып жатса қорғаным. Енді ұмтыласың ғой, бірақ бәрібірде топ менеджментте әйелдер қазір көбейіп жатыр. Бұрын аздау тұғын. Болды ма? Қызық, негізі мынау мен көбіне өзімнің тәжірибемді сырттай түсіну үшін көбіне зерттеу жұмыстарын көбірек оқуға тырысамын. Қазір көп қарап жүрмін, Америкадағы әйел адамдар қалай екен. Былай қарасаңыз, оларды батыс қоғамы дейміз, басқаша қоғам дейміз.
былай қарасаңыз осындай проблемалар олардың арасында да бар. Мысалға Америка құрама штаттарында университеттің басшылығындағы әйелдердің үлесі 30%-дан аспайды. Ол жерде үлкен толық профессор деңгейіне жеткен әйелдердің үлесі де 30-дың шамасынан аспайды пайыздан. Әлі де болса олардың да көрген қиындықтары көп. Бірақ мен мынандай нәрсе айтқым келеді. Мынау сыртқы гендерлік стереотиптерден бөлек әйел адамдардың ішінде қалай болған, гендер деген енді әлеуметтік конструкт қой, таңылатын адамдардың қоғамның тарапынан. Бұл жерде әйел адамдардың өзінің ішінде мынау идентификацияға қатысты өзінің арпалыстары болады әйел адамдарда. Қалай болғанда да адамның мінез құлқына гендер әсер етеді ғой. Мен әйел адам болсам былай болу керек, былай болу керек деген. Сол осы жақында ғана бір зерттеу оқыған, өте ұнады. Негізі біз стильге қараймыз ғой. Лидер, көшбасшылықтың, басшылық жасаудың өзінің стильдері бар дейміз да. Осы стильге қалай болғанда да гендер әсер етеді. Мысалға, басшылыққа тағайындалған әйелдер біздің алдымызда басшы болғандардың барлығы ер адамдар негізі. Біз көбіміз өзіміздің саламыздағы біріншіміз. Мысалға, Жұбанов университетінің қазіргі заманындағы бірінші ректор әйел деген сияқты. Осындай көп. Сондықтан да біз алдымызға қарасақ, бәрібір қалай болсақ та мынау ережені құрастырған көбіне ер адам басшылар болды, соған үйреніп қалғанбыз да. Көбіне сол басшылыққа тағайындалғаннан кейін әйелдер сол ер адам сияқты басқаруға тырысады. Ол қалай ер адам сияқты басқару? Қатты, маскулиндік дейді ғой, тек қана мысалға көбіне енді зерттеулер бойынша айтатын болсам, олар айтады да, көбіне біз ер адамға ұқсауға тырысамыз, бірақ енді қалай болғанда да әйел адамбыз. Модель сол ғой. Неліктен әйелдер өзінің табиғатына тән табиғи жолмен басқармайды. Әйелге сәл басқаша қабілеттер мен қасиеттер тән. Ол мысалы коллаборативті тәсілдер, коллегиалдылық. Біздер әйел адамдар өзіміздің қарамағымыздағы әріптестерден пікір сұраудан, мысалға ешқандай оны жатсынбаймыз. Пікір сұраудан, қалай ойлайсыздар деп ақылдасу. Сосын біз процестерге көп мән береміз, нәтижеден бұрын, нәтижеге қалай жетеміз деген кезде біз қарым-қатынастар қалай қойылған, мына департаментпен мына департаменттің қарым-қатынасы жақсы ма, эмпатия деген сияқты. Эмпативті менеджмент. Мен ойлаймын, қазіргі уақытта біздің әйелдерге керегі, біз түсінсек, біз қалай болғанда да әйел басшымыз. Негізі басшылықтың айырмашылығы жоқ, бізде биологиялық тұрғыдан ешқандай әйел адам болсын, ер адам болсын, бәрі қабілетті. Ер адамның да мықты қабілеттісі және әлсіз басшы болады. Әйел адамның арасында солай, барлық әйел мықты басшы емес. Бізге менің ойымша қабылдау керек нәрсе, біз өзіміздің табиғатымызға тән нәрсені қабылдап, басқа бір стильге ауысуды қаламасақ, біз әртүрліміз. Бір кездері біз ер адам сияқты қатаң басқаратын кезіміз болады. Қатты болатын кезіміз болады. Мен өзімнің тәжірибем арқылы білемін. Оны өзі талап етеді. Оны ұрсасыз ба? Болады әртүрлі, қатаң сөгіс жасайтын, қатаң ескерту айтатын кездерде болады. Деп па? Жұмсақ болатын кезімізде болады, адамды тыңдаған кезде сол мәселеге кіріп деген сияқты. Сол менің ойымша әйел адамдар біздің мықты тұсымызда осы сияқты әйелдік ерекшеліктер бар. Бірақ біз көбіне әйелдер әлі де болса былай болсам қалай болады екен, осылай ұнаймын ба деген сияқты, соны дабл блайнд деп атайды екен. Мысалы, Америкадағы ғалымдар солай белгілепті. Бұлай, егер де қатты ер адамға ұқсап басқарып кетсең, маскулиндік қабілеттер танытып, онда сен туралы айтады, тым қатты, тым мынандай деген сияқты, онда да ұнамайсың. Ал егер де өте жұмсақ болсаң, онда ол кезде де саған күмән тудырады. Негізі мен ойлаймын, көбіне әйел адам басшылыққа ең басында келген кезде, танымайтын кезде, көбінің қорқынышы мынау бір жұмсақтық танытады ғой, бір көнбістік танытады ғой, керек кездерде принципті ұстай алмай қойды ғой деген сияқты бір сондай стереотиптер қалыптасатын сияқты. Енді өкінішке қарай лидерлікті, көшбасшылықты, басқаруды, менеджментті тек қаттылық, қатаңдықпен ғана ассоциативті, нақты нәтижеге тапсырмаға ғана фокусты қою, соған жету, командалық әдіс деген сияқты ол әлде болса. Бірақ soft skills менеджменттегі үлкен жетістіктің құпиясы. Ал әйелде soft skills бар. Soft skillsті әлсіздікке балайтындарға аргумент ретінде айтылып жатқан ақпарат қой енді. Өте жақсы әйел басшыларды да мен білемін, өте көбіне жұмсақтық танытатын, көбіне түсінушілік танытатын. Ол да міндетті түрде университетті немесе жалпы үйімді біраз жерге жетелейді ғой деп ойлаймын. Жаңа енді сіз айтып отырған сұраққа келсек, мен бір басшыға тән қиындықтардан мен де өттім деп ойлаймын. Ол қандай? Сол жаңағыдай айтқан мынау пікірлер кейде басындағы көбіне сол есімде қалғаны бастапқыдағы сенімсіздік. Не деп айтсың? Енді мынау көбіне біз оны әлеуметтік желіде ешкім келіп бетіңе айтпайды ғой, сен әлсіз боласың ба, қалай боласың дегенде. Бірақ есімде бір адамның менде тағайындалған кезде сұраған есімде, сенің мінезің бар ма деп, енді жалпы феминин ғой, әйел адам жалпы сырттай енді көбіміз әйел кейіпте болғаннан кейін басында қиынырақ болды, бірақ мен енді қазір бір
қалай айтсам екен, бір қатты бір әсіре бір басқаша пікір ұстап, әлі де қиын, одан да басқа қиындық болды деп мен өтірік айта алмаймын. Шындығы керек. Мен енді өзімнің орналасқан жерімнің ерекшелігі бар ма, мен білмеймін. Ақтөбеде жалпы қызын жақсы қолдайтын өңір. Жұмыс көріне бастағаннан кейін мен ойлаймын, біз мынау әділетсіз, үстіртін айтылған пікірлерден кете бастаған сияқтымыз негізі. Мінезің бар болса қатты, мінезің жоқ болса әлсіз, қалай жағасың? Иә, мінез дегенде негізі Әйкерім, бұл қатты сөйлеу, даусыңның қатты болуы, немесе бір дөрекілік емес қой, мінез деген принципті ұстап қалу. Иә, ол мысалға академиялық стандарттар бар ғой бізде. Біреуге былайды, егер де жол беретін болсаң, әрине ол мінездің жоқтығы. Бірақ мінез деген міндетті түрде бір қатты бір мінез таныту емес, жалпы мінез деген мен ойлаймын, бір принципті ұстап қалу ғой, оны жұмсақ ұстайсың ба, қалай баланспен ұстайсың ба, енді ол әртүрлі. Яғни сіз анаңыз, жаңағы әкеңіздің әпкесі, солардың педагог кезінде бәсекеге қабілетті және амбициясы белгілі бір деңгейде болған, алдыңғы қатарда болған, үлкен сұранысқа ие болған әйелдерден көріп, осы салада мен де жолды жалғастырамын деп ойладыңыз. Бірақ олардан жолды әлдеқайда алысқа, заманның мүмкіндіктеріне қарай шаба білдіңіз. Олардың амбициясы жүзеге асыра алмаған дүниелерді асырып жатырсыз. Бәріне көмекші мінез ба? Мінез, білім қазіргі заман. Енді мен өзімнің заманымның өнімімін ғой, қалай болғанда да бір жай ғана мен өзім жеттім деп айтқаннан гөрі заманымның өнімін деген түсінікті сияқты, отбасының өнімімін. Шынымен де мен әйел адамдардың да үлгісін көрдім, жұмысқа барып, күнделікті үйдің жұмысына жүгіріп келіп істейді, ауылдық жерде оның үстіне менің әкем мені кішкентай кезімнен қатты еркелетіп, қатты бір сенім беріпті, сен білім аласың. Сосын мені көбіне, енді мен қыз бала болсам да, мені әкем мынау өзінің әкесімен, атаммен көп мынандай бір идентификация жасатқан екен, ұқсаттырып, сен атаңа ұқсайсың, атаң сенің мынандай болған. Енді кейде көзін көрген адамдарды кездесіп қалғанда да сенің атаң сондай еді ғой деп маған көп айтатын. Сондай нәрседе өзіңнің ішкі сеніміңе көп әсер ететін сияқты. Қалай болғанда да біз анамызға қараймыз, анамыздан үлгі аламыз десек те, әкеміздің берген сеніміне ештеңе жетпейтін сияқты. Әкеңіздің кішкентайынан бастап сені қыз ұл деп бөлмей, мысалы бізде үйде ағаммен бірге спорттық жаттығуларды бізге бірге жасата беретін. Саған болады, саған болмайды деген сияқты емес. Менің ойымша қыз балаға әкенің беретін ең үлкен мұрасы теңдессіз. Ол ешқандай байлық болмаса да, материалдық жағдай болмаса, сен үшін оны шешіп бермесе де сенім. Балам гений болса, балам мықты болса дейтін әкелер, міне сіздерге лайфхак. Міне нәтиже көріп отыр. Негізі жеке өмір, ол жеке өмір. Ол ешқандай да сенің кәсіби маман ретінде дамуыңның статустық белгілісі емес. Соның дәлелі. Яғни мінез керек па деп сұрағанымның себебі сол. Амбиция бар, үлкен тілек бар, өзіңе қойған талап бар, мақсат бар. Бірақ жүзеге асыру үшін кейбір көп жастар, мысалы ұлдар болсын, қыздар болсын, ой бірінші үйленіп алайын, ой бірінші үйімді алып алайын, сосын барып шамалы 30-ға келіп алайын, 40-қа келіп алайын, сосын істеймін деп тоқтайды. Олай істемеу үшін не керек? Лаура ханымнан, еліміздегі ең жас ректордан 3 кеңес. Мен жаңа сіз айтып жатсыз, анаңыздың жолынан да әрі шықтыңыз деп. Бір қызығы, мен жалпы байқаймын, тек маған ғана тән емес, көп әйел адамдар біз негізі карьералық траекторияны ондай жоспарламайды екенбіз ешқашан. Мен ректор болайын, мен басшы болайын деп. Біз жай ғана өзіміздің әр этапында өміріміздің жұмысымызды жақсы істеуге тырысамыз. 2-3 есе жақсы істеуге тырысамыз. Құнды маман болуға тырысамыз. Табысты, успешный дейміз, успешный болғаннан бөлек біз құнды болуға тырысатын сияқтымыз әйел адамдар. Бұл жерде мен көбіне қазір жастармен жұмыс жасаймын ғой, кейде айтамын, осы жақында ғана 2 түлек келген. Сіз анықтап алыңыз деп, бірден көп ақша тауып, пайда таптыңыз келсе, бірден жақсы өмір сүргіңіз келсе, онда оны өзіңізге шешім етіп қабылдаңыз. Бірақ кейде болады, бір жақсы тәжірибені алу үшін кейде аз айлыққа келісу керек болады. Бір маңызды тәжірибені алу үшін қиынырақ жолды таңдау керек болады. Ол жерде ұзақ жүру керек болады. Бірақ бұл өте құнды деп. Сондықтан бұл жерде енді бір ғана сол айтатын тілегім, білім алу ғой, өзіңнің заманыңа сәйкес. Оқи бер, және қазіргі заман үшін білім. Енді мені сол ректорлыққа келген, мен ойлаймын, менің магистратурада оқыған, докторантурада оқыған менің білімім, сол білім беру менеджменті ғой. Біз осы нақты білім беру саласы қалай болу керек, оның трансформациясы қалай болу керек деген мемлекеттің ақшасына оқыдық қой. Мемлекеттің ақшасына оқығаннан кейін әрі қарай осы бағытта енді жұмыс жасап жатырмыз. Жібер мені, кімсіңдер сендер? Жіберіңдер!
Жіберіңдер! Сендер кімсіңдер? Жіберіңдер! Сенге? Сенге? Жіберіңдер! Сендер кімсіңдер? Өздері жіберіңдер! Әке үшін ең ауыр сынау. Баласы шырылдағанда Салих, өкініш көрді. бір нақты бір сценарий жоқ, және табыстылықта ол тек ректор болу емес, басшылық болу емес сияқты. Бірақ мен үшін қазір құндысы ықпал ете алу, өзгерістерге ықпал ете алу. Мен үшін көшбасшылық деген қазір ықпал ету, өзімнің уақытымда университеттегі көптеген жастарға жаңа бағыт беруге ұмтылу, ұйымға жаңа дем беруге ұмтылу, оны жаңа деңгейге көтеру. Бұл өте теңдессіз. Бұл формальды басшылық қызмет емес. Бұл менің ішкі жан дүниеме өте маңызды құндылық та. Өзі қалай болғанда да әр адам өзін құнды тұлға ретінде сезінгісі келеді. Құнды тұлға жеке өмірдегі қарым-қатынастардан, отбасыңнан бөлек жұмыстағы кәсіби деңгейдегі қадамдарыңда оған әсер етеді. Сол реттен келген кезде мен жастарға айтар едім, ең бастысы өзіңе ұнайтын, жақсы бір әсер ете алатындай, пайда әкелетіндей тұлға болуды ойлау керек сияқты. Ол үшін не істеу керек? Сол әрекеттерді күнделікті қолға алу керек сияқты. Яғни диплом докторанттар бар, сіз жетекшілік ететін. Оларға өстіп айтасыз. Солай айтам, оларға да мен бірден келген кезде айтқанмын, кейде болады докторанттар. Докторлық дәрежені де алғысы келеді, бірақ жұмысын да қимайды, мына жақта ақша да тапқысы келеді. Енді өсті ғой, ақша керек. Иә, мен сол кезде айтқан, мен түсінемін, олардың да отбасылары бар, міндеттері бар, бірақ мен айтқан, қыздар, егер менімен жұмыс жасағыларың келсе, сіздер міндетті түрде докторантураға мән бересіздер, осы жерде боласыздар, университетте жүресіздер, кетпейсіздер, ғылыммен ғана айналысасыздар. Бірақ кейін мен негізі өзім зерттеу жобасын ұтып алып, екеуіне жалақы қойып, жағдайын реттедік, бірақ бастапқыда ол қыздар оған дайын болды. Мен сол айтайын дегенім, бірден әр нәрсеге жүгіріп, әр нәрсенің ұшын алған, басын ұстаған деймі, бірнеше кеменің, ескектің, ол ешқандай нәтиже бермейді. Көбіне айтатын бір нәрсені тыңғылықты істеуге тырысу керек. Фокус, Мен ойлаймын, қалай болғанда да бұл ешқандай өзінің актуальнысын жоймайтын сияқты, өзінің ісін жақсы білетін, ішінен, тереңнен білетін адамдарды біз сыйлаймыз. Біздің қоғамға сондай адамдар қажет. Баяғы мұғалім Лаура қалды ма, сондай ма? Әлі докторанттарға мысалы жетекші кездегі баяғы мұғалім Лаура бар, Ол енді өмір бойғы идентификацияның бөлігі сияқты. Мен ешқашан мұғалім болудан қалмайтын сияқты, өйткені профессорлық қызмет ол өмір бойы. Сондықтан мен мамандармен, әлі жастармен жұмыс жасауды жалғастырып жатырмын. Кейде докторанттарға ашық дәріс қоятын кезім болады университетте. Ұнады, былтыр мысалға жасағанмын. Сол кезде де сол мен кәдімгідей өзімнің дәрісімен дайындалып, барлығынан қарап, жастарға арнайы тапсырмалар беріп, сөйтіп дәрістер өткізуге тырысамын. Бұл мен үшін идентификациямның өте құнды бөлігінің бірі. Мен оқытушы, профессор, зерттеуші ретіндегі құндылықты өте бағалаймын. Бір мысал айтайын, бүгін мен Назарбаев университетінде конференцияда болғанмын. Сол кезде ол жерде докторанттар мен магистранттар бар екен. Сол кезде маған келіп қыз балалар жақындады, сол жердегі докторанттар. Не айтты дейсіз ғой? Олар маған айтты, сізді өмірде тірілей көргенімізге қуаныштымыз. Осы күнге дейін сіздің барлық мақалаларыңызды оқып келдік, өйткені сол жерде мамандықтарда Назарбаев университетінің мықты тұсы қазіргі заманғы осы елге тән ең соңғы деген мақалаларды беріп отырады. Сол саланың мамандары, олар күнделікті не шығып жатыр біледі. Менің осы күнге дейін шыққан мақалалардың бәрін оқыған ғой, бірақ өмірде көрген жоқ. Сонда мен ойладым, мен үшін ең құнды, ең қымбат комплимент осы екен. Өмірде осыған дейін сіздің мақалаңызды оқып келдік, енді өмірде бүгін сізді тірілей көргенімізге қуаныштымын деген. Супер. Негізі Британияда енді сіз жаңағы осы educationдағы менеджмент, менеджментін оқыдыңыз ғой. Біздің мемлекетте стереотип бар ғой енді сол баяғы. Ұстаздық ол сабақ беру деп, ол бәрібір ұйымдастыру ғой, менеджмент. Яғни баламен дискуссияны ұйымдастыру, оның жағы стратегиясын, әлдеқайда прогрессивті болуын бәрін ұйымдастыру. Бюрократиясы бар, басқа бар деген сияқты. Докторантураның әсіресе ғылыми жобалардағы жетекші болу, ол тіпті аналитика, ол жерде үлкен жұмыстар басталады. Бізде бұл менеджмент, ұстаздықтың менеджменті оқытыла ма, бар ма бұл дүние елімізде? Соңғы сол 10 жылдардан бастап, менің ойымша, болашақ бағдарламасы бойынша 15 жыл бұрын осы мамандықты ең алғаш рет оқытып бастады. Енді біздің елімізде Назарбаев университетінде алғашқы осы мамандарды даярлаған. Шынымен де әлемде негізі
профессионализация болып кетті. Басшылық қызметке келу үшін сенде менеджмент саласындағы біліктілігің болу керек. Керек қой. Негізі әлемде солай, әр нәрсе кім сойса да, жаңағы шымшық сойса да қасапшы сойсын дейді ғой. Ол ұстаз болу бір бөлек, бірақ енді ұстаздарды басқару үшін, университеттің жоғарғы білім беру саласындағы трендтерді түсіну үшін, жалпы білім мекемесін басқару үшін ол жерде үлкен арнайы білімдер керек. Қазір жайлап біздің университеттерде де пайда болып жатыр. Мысалға, мен өзім лекция оқыдым деген мамандық бізде Жұбанов университетінде білім беру менеджменті деген мамандық бар. Оның үстіне бізде бұрын факультет педагогика, психология факультеті деп тек педагог, психологтар дайындайтынбыз. Қазір біз сол факультетті қайта құрып, педагогика және білім берудегі менеджмент факультет деп атадық. Арнайы сол ішінде магистратурамыз бар. Оны да мықты осы менеджментті бітірген мамандармен күшейтуге тырысып жатырмыз. Болашақта бар, мамандар сабақ береді. Мамандар бар. Негізі бұл менеджмент деген өте маңызды сала. Бұл социология, жалпы менеджмент, бір жағынан қарасаңыз білім берудің саясаты, осылардың қиылысында тұрған маңызды сала ғой. Осы сала әрі қарай мен ойлаймын біздің елімізде дами береді, даму керек. Және ең бастысы осы мамандықтарды бітірген түлектер әрі қарай көшбасшылық қызметтерде болу мүмкіндігіне ие болу керек деп есептеймін. Енді Назарбаев университетін жиі айтасыз. Енді ыстық қой сіз үшін, өйткені сияқты жұмыс істедіңіз, менеджменттің көкесін сол жерде бастап үйренген сияқтысыз практикалық тұрғыдан, сағынып жүрген жоқсыз ба? Шақырса келесіз бе? Мен енді қазір шын айтсам өңірде өзім істеп жатқан дүнием ұнайды. Негізі ол сұрақ бірінші жылдары қойылғанда мен мүмкін деп сағынып жүрмін деп жауап беруші едім. Негізі әр адамның өзінің енді бір ұшып шығатын уақыты болу керек қой. Мысалға, бала да өзінің ата-анасының семьясынан өзінің кететін уақыты болады. Мен енді өзім Назарбаев университеттен алатын көптеген нәрселерімді алдым. Сол жерде постдок қызметінде де болдым. Содан кейін енді шынымен де логикалық нәрсе келеді. Ол осы мемлекеттің ақшасына оқығаннан кейін, үлкен күш салғаннан кейін, егер оны таратпасаң, көбіне бізге таратқан кезде отырып алып жай ғана айтып таратқаннан гөрі аяғыңмен барып ісіңмен таратқан жақсы. Мен өзім кеткенмен қоймай, мен Назарбаев университетінің көптеген түлектерін Ақтөбеге алып кеттім, шақырып алдым кейін. Олар барып өздері көп жақсы жұмыс жасап жатыр. Хантинг. Маған енді өзіме негізі адамды айтады ғой, адамның ортасын жұмыста анықтайтын ол жұмыс емес, ұйым емес, сол адамдар деп жан-жағындағы. Шынымен де қазіргі уақытта үлкен команда бар, үлкен ұжым бар. Өзіміздің істеп жатқан ісімізден кәдімгідей мән көретін сияқтымыз, мән көреміз. Оның жайлап нәтижелерін де көріп келе жатырмыз. Одан асқан адам үшін өзін жақсы сезіну үшін ештеңе жоқ, өйткені әрі қарай да істейтін жұмыс көп болғаннан кейін, қазір мен қай жердемін, сол жерде бақыттымын. Енді бұл подкаст шынайы ғой. Кішкене жеке шекара бұзам. Мүмкін бола ма? Өйткені мынандай мәселе бар да, мысалы. Әсіресе қыздар, жігіттерде де бар шығар, мен ер бала болмағасын білмеймін. Тұрмыс құрмаған кезде мойындамайды. Немесе сен тұрмыс құрмаған, немесе әлі жас болсаң, немесе жалғыз бастан болсаң, немесе тым 45-тен асып кеткен маман болсаң, саған қатысты стереотипті ярлыктар жабыстырып қояды. Ой, бұл ескі маман, шаршаған, ой, бұл жап-жас, ештеңе білмейді. Дискриминацияны білдіреді, жасқа байланысты. Сезінесіз ба? Сезінген кезде сіздің күресетініңіз және оған дәлелдеп тастайтыныңыз, өзіңізге дәлелдеп тастайтыныңыз анық. Қалай істейсіз? Мен жалпы ойлаймын, тағы да сол зерттеуге сүйенсем, былай деп айтады, негізі біз әйелдер қауымы деп айтамыз ғой, әйел басшылар, тағы жалпылап айтамыз. Негізі әйел басшылар ол бір текті қауым емес қой. Оның ішінде әртүрлі страталар бар да, секциялар бар. Мысалға шынымен де сіз айтқандай, тұрмысқа шыққан және бірнеше баласы бар әйел, немесе бір баласы бар әйел, тұрмысқа шықпаған әйел, тағы басқа деп ішінде өте көп бөлінеді. Оның ішінде шетелдік білім алған әйел, ондай бар. Мен ойлаймын, бір құнсыздандыру деген оңай нәрсе ғой. Егер құнсыздандыруға басқа аргумент таппаған жағдайда, осындай бір болмысқа қатысты нәрселерге тиісуге болатын сияқты, ол мынандай адам деген сияқты. Мен бастапқыда осындай нәрселерді байқаған сияқтымын. Өйткені тағы да айтамын, сол аргумент таусылған кезде, кәсібилікке қатысты сын жоқ кезде ең оңай осы ғой, осындай нәрселер тауып алып айту. Бірақ қыздарға айтар едім, қорықпаңыздар, жұмыстың нәтижесі көрінген кезде, көз жеткізе бастаған кезде, бұл дұрыс бағытта ұйымның кетіп бара жатқанына негізі ондай пікірлер қалады. Жұртқа дәлелдеу үшін емес, өзіңе, өзіңнің сенімділігіңді, өз армандарыңа адалдығыңды фокус қылу керек сияқты. Міндетті түрде, өйткені әр нәрсеге шашыла беретін болса, энергияны онда
жұмыстың фокусынан айырылатын сияқты. Бірақ жаңа біз айтатын да пікірлер ол көп емес қой, әр жердегі жағымсыз. Ол өзінің ішкі комплекстерімен күресе алмай жүрген, өзін-өзі кемшіліктерін мойындай алмай жүрген және сенің жеткен деңгейіңе жартысына да жете алмайтын адамдар көп жағдайда, өкінішке қарай. Бірақ жалпы біздің қоғам қазір қарасаңыз өте прогрессивті. Соңғы жылдары әйелді қолдау болсын, ер адамдардың әйелдерді қолдау үшін өте бір жақсы тенденция келе жатыр. Иә, шүкір. Жалпы қазір бұрын әйелдерді қатты қысатын, қатты сынайтын еді баяғыда. Бірақ ол бұрында, сондықтан қазір мен де байқаймын, бұл жекеге өтіп бұл сұрақты қоюдағы себеп тәрбиесіз алған білім тұл дейді. Мына подкастты көрген адамдардың өзі осы сұрақты қойып отырған кезде келесі жолы біреуді жеке өміріндегі статусына сәйкес сынамас бұрын ойлансын деген ниетте. Өйткені сөзсіз, мысалы Лаураның айтқан әңгімесіне тәнті болып, риза болып, тұлға ретінде сыйлай бастады ма, пікірін өзінің өміріндегі инсайт ретінде алса деймін да, енді дәл осындай бол дегендегі бір жаңағы үйрен деген мағынада емес. Бірақ дұрысы өзгеге тиіспеу, өйткені біз бәріміз бірдейміз. Шыны керек, біз бәріміз бірдей адамдармыз. Біреудің қабілеті мынандай, біреудікі мынандай, біреу қоғамды мына жағынан дамытып жатыр, біреу қоғамды менеджмент, ағартушылық, мынау деген сияқты ғой. Сондықтан не ой, не жоспар, не армандар бар. Адам ретінде үздіксіз бір нәрсені үйреніп жүресің, бір нәрсені өзіңе үнемі бір осыны үйренейінші деген планка қойып жүресің. Тоқтамайды ғой. Негізі кейде бар ғой, мынау жеке өзіңнің тұлғалық дамуы мен кәсіби дамуды айырып алу да мүмкін емес негізі. Екеуі бірге бір адамның бөлігі ғой. Сондықтан да мына жағынан да дамығың келеді, тұлғалық жағынан да дамығың келеді. Енді бұған қатысты қызықты, үнемі өзімді шыңдау, менің ішкі өзімнің сезімдерімді бақылау, өзімді бақылау, ойларымның өзгерісін бақылау, стилімнің басшылық қызметтегі өзімнің көп рефлективті ойларымды бақылау мен үшін өте қызық. Әрі қарай да елге пайдалы осы жұмысымызды жалғастырамыз, әрине. Бақылау деп жатырмын, мен бақылауға тырысып жатырмын ғой. Енді бір жағынан көп қыздар мен де мысалы жұмыс деп кетесің ғой, сен жұмыстан басқа бірдеңе істейсің ба өзі деп сынайды кейде. Сондай кезде өзіңді біртүрлі сезініп қаласың. Ондай пікірді естіген кезде өзіңмен күрес кезінде өзіңе қалай көмектесуге болады деген мағынада ғой, енді сұрап жатқан себептердің негізгі. Кейде маған да өзімнің әріптестерім, жақын әріптестер айтып жатады, неге жаңа жұмыстан тыс уақытта үнемі спортқа жүресіз, басқа да өте жақсы уақыт өткізуге тырысасыз, соны да неге көрсетпейсіз деген сияқты. Бірақ енді көбіне жұмыс көбірек енді қызығырақ болатын сияқты. Енді қоғамның бұл жерде сұрары бар да, жұмысың туралы құқығы бар енді білуге. Өйткені қазір ешқандай үйім жабық емес қой. Бұл үйім не істеп жатыр дегеннен кейін көбіне сол жұмысқа қатысты ақпаратты беруге тырысамыз да. Әрине жұмыстан бөлек уақытта да өзіңді үнемі ұстау үшін спорт деген сияқты басқа да өзіме қажетті энергияны қалпына келтіру үшін, демалу үшін, достармен қарым-қатынас, отбасымен уақыт өткізу, енді бұның барлығы өте маңызды негізі баланс сақтап тұру үшін. Бәрі балансты бірдей болу керек сияқты. Демек, майнинг, яғни тұлғалық, ішкі жан дүниедегі тыныштық, жақсылық, гармония үшін спорт бар. Міндетті түрде. Қандай спорт? Негізі мен кәдімгі спорт залға барып, кәдімгідей жаттығулар жасаймын, күштік дейма. Ол жаттығулар міндетті түрде мен 2 жылдан бері менің өмірімнің ажырамас бөлігі. Арасында тенниске барып ойнайтын бар, үлкен теннис. Ол да энергия жағынан өте жақсы, ойларыңды жинақтауға. Енді мен сіздер сияқты атқа шаба алмаймын, бірақ атқа мініп үйреніп жүрмін. Атты айтпаңыз. Әлі шапқан жоқпын, бірақ арасында сол атқа барып, басқаша да сондай бір жаңа өзіңе бір қызықты сондай спорттың саласынан жаңа планкалар алған қызықты. Әртүрлі нәрселермен айналысам. Негізі атқа қатысты енді мен көбісі біледі ғой, бірақ атқа барған кезде мен өзім жеке басым бүкіл стресс ұмытылады. Мына шабады ғой, сол кезде қайттан бәрі жаңарып жатқан сияқты. Бірақ ең бастысы шлем кию керек екен. Өйткені менде травма болды, оны шлем киіңіз. Шлем киемін. Міндетті түрде етік. Бірақ ат спорты жалпы ұлттық біздің айдентикамыз ғой. Тегімізде бар ғой. Генімізде бар, бәрібір де рухтандырып жібереді екен қатты. Шамалы жүрсең, спортпен айналысамын. Одан бөлек енді музыка тыңдау, ол да енді кейде шабытым ашылып кетсе, тамақ істей алатыным бар. Жүйесіз әрине тамақты үнемі істеймін деп айта алмаймын. Енді мамамның тамақтарын жеймін. Бірақ арасында шабыттанып кетсем, балыққа қатысты тамақтар жасай алатын бар. Негізі шынымен де тырысып жасасам, жаман дайындамайтын сияқтымын.
Тамақты, осы балықты көбіне балықтың өнімдерін жақсы жаман емес дайындайтын сияқты, көбіне мынау духовкаға жасайтын тамақтар жасаймын. Жалпы тұлға болып дамудағы бір өзіңіздің бала кезден келе жатқан қандай дәстүріңіз бар? Үйдегілер, немесе әкеңіз жаңа айттыңыз, әдемі лайфхак болды. Менің ойымша көп әкелер өздерінің қызын, ұлын өстіп, оған өзінің сенімділігін арттыру үшін қайталай бастайды. Мысалы, мен өзім ана ретінде ондай бірдеңе естіп алсам, деймін да, қызыммен істей бастаймын, мысалы, шүкір мысалы. Сондай бір дәстүрлер бар ма өзіңізде? Есеп беру деген сияқты, білмеймін, немесе медитация дейді, әркім әртүрлі енді. Ойланбаппын бұл сұрақтың төңірегінде қандай дәстүр бар дегенге. Сіз сияқты жетістікке жетуді армандап кеткен адамдар көп та, үйрене берсін деп лайфхактар беруге талпынып отырмын. Енді мен көбіне өзімнің қызығушылығыммен жүреді екен, бала кезімнен сондаймын. Өзіме не ұнайды, сонымен айналысамын. Менде мысалға мен бала кезімде огород өсірумен айналысқан ұнататынмын. Әртүрлі өсімдіктердің өсіп жатқандығын бақылаған өте ұнайды. Қызанақ егесіз, қияр егесіз. Мен ойлаймын, қазір мен мысалы уақытым болса, менде арасында огородта кейде болады мысалы. Кейде қараймын, ұнайды, мысалға үйде суарып қой деп айтса, кейде мен оны жасауым мүмкін. Бала кезімнен бастап. Сол мен бала кезімнен бастап, мынау табиғатымда қызығушылық, бір жаңа нәрсені білуге деген қызығушылық үнемі келе жатыр екен. Мысалы, кішкентай өзіңізді есіңізге түсіріңіз десе, мен өзім сондай үнемі бір эксперимент қойып жүрген, мен үйдің ортаншысымын ғой. Үйдің ортаншысының менің ойымша ерекшелігі, бұл өзіне өзі берілген бір еркін адам, еркін бала. Бұл жерде ата-аналар кәдімгі үлкен еркіндік беріп қояды екен да. Сондықтан мен өзім көбіне мына нәрсені байқаймын, бір есікке баратын эксперименттерді бала болып, бір жерімді жаралап, бірақ мынау қызығушылықпен үнемі бір нәрселерді байқап жүреді екен кішкентай кезімнен бастап. Енді басшылық қызметте де бір келген нәтижеге тоқтап қалмау үшін үнемі бір қызығушылық, любознательность дейді ғой. Сол қызығушылық мені ұстап тұрған сияқты. Мен үшін жаңа бір қырынан үйімді тағы да бір нәрсені көру, жаңа бір бағытты бастау. Енді кейде мен өзімнің командама да тыныштық бермеймін, енді мынаны көрейік, енді мынаны көрейік деген сияқты. Осындай бір пайдалы қызығушылықтарым бала кезімнен келе жатқан дәстүрім сияқты. Сол қызығушылықты қорықпай байқау. Супер. Және оғаны қанағаттандырып, өзіңді бір жаңа эксперименттерге дайындау, Ал студенттерге, студент болғысы келгендерге қандай кеңес? Студенттік кезең бәрібір де енді есейіп жатсың, ересек болып жатсың, тәуелсіздігіңді алып жатырсың, бірақ әлі қорқасың, шамалы бала сияқтысың. Сондықтан нағыз тұлға болып қалыптасатын кезең ғой. Қандай кеңестер берер едіңіз? Енді мен студенттерге өткенде арасында жүрсіз ғой. Қыркүйекте қабылдап алдық қой, индакшн жасадық, сол кезде welcome party жасадық, сол кезде студенттерге айтамын, мектептегіні ұмытуға болады. Егер мектепте сізде бір нәрсе қолыңыздан келмеген болса, мүмкін мектепте сіз көшбасшы бола алмаған шығарсыз. Мүмкін мектепте кейбір пәндерді оқи алмаған шығарсыз. Кейбір пәндер бойынша мүмкін мұғаліммен бір қарым-қатынас қалыптаспаған шығар, ұната алмаған шығарсыз. Бірақ осының барлығын университетке келген кезде жойылады. Университет сізге жаңа мүмкіндік береді. Университетте сіз жаңадан келіп жатсыз ғой. Сізді 11 жыл бұрын ешкім танымайды. Сізге көшбасшы болуға болады. Мына пәнді ұнатуға болады, мына жерде клубқа қатысуға болады, биге қатысуға болады. Университетте өзіңді жаңа тұлғалық қырынан шыңдауға болады деп айтамын. Студенттерге айтамын, қорықпаңыздар. Университет бұл жаңа бір бағыттарды байқайтын жер. Бұл жерде қателесуден қорқып, мысалға мектепте кейде ұялшақ балалар болады, университетке келіп ашылып жатады. Соны айтамын, егер мектепте ұялшақ болған болсаңыз, сахнаға шыға алмайтын болған болсаңыз, университетте 4 жыл бар. Осы 4 жылдың ішінде соны жасап үлгеріп қалу керек. Сосын студенттерге көп айтам, тіл оқығыларыңыз келсе, университеттік жылдар, таптырмас жылдар. Кейін қалай болғанда да 8 сағаттық жұмыс күніне көшкен кезде, жұмыс жасаған кезде, ондай тіл үйренетін уақыт болмайды. Кейде айтып жатады ғой, тіл үйрену үшін жас маңызды емес деп. Негізі зерттеулер тіл үйренуде жастың кедергі еместігін көрсетеді. Бірақ менің ойымша энергия кедергі. Егер де энергия болмайтын болса, енді 8 сағаттық жұмыстан кейін энергия қаншалықты қалады. Оның үстіне адам ересек болады, ол жерде 24-25 адамның басқа бір өзінің жаңағы жауапкершіліктері болады ғой. Сондықтан тілге өте жақсы уақыт керек, энергия керек. Бұл университет жылдарында негізі шешетін мәселе сияқты. Мүмкіндігінше тілді көп тіл үйрен, және өзге сенімді бол, жаңа қырыңды аш. Осы ғой, Және жалпы енді сөз соңында шыны керек, мысалы Малайзия, Куала-Лумпурға барсақ, әлемнің әртүрлі танымал университеттерінің сол жақтағы филиалы немесе коллаборациямен ашылған университеті көп. Сәйкесінше Куала-Лумпурда шетелден келген студент көп.
шетелден келген студент және оның ата-анасы сол қаланың халықаралық деңгейін өсіріп тастаған. Мен осыдан 2 жыл бұрын барған кезде, университеттерді көрген кезде сүйсініп қарағам. Бірақ қазір бірінші рет сізбен сұхбатта мысалы университетке мысалы коллаборация бар. Кеше жағы оңтүстік корейлік университет ашылып жатыр біздің Түркістанда. Тағы да осындай біздің мемлекетіміздің халықаралық білім ордалары, жоғары оқу орындары көбейеді деген потенциалға қанша дедлайн беруге болады? Қанша уақыт беруге болады? Қалай ойлайсыз? Қай кезде бізде әртүрлі мемлекеттерден келген студенттер оқып жататын универлер көп болады? Қалай ойлайсыз? Қазірдің өзінде мен ойлаймын, осыған біз жұмыс жасап жатырмыз. Біраз университеттің кампустары келіп жатыр ғой, өзіңіз көріп отырсыз. Мысалға біз өзіміздің университетке қарайтын болсақ, бізде қазірдің өзінде мысалы Ресейден, Ауғанстаннан, осы тек қана Хайриот туралы айтатын болсам, шетелдік университетке Пакистаннан, Үндістаннан деген сияқты әртүрлі Өзбекстаннан келіп жатқан студенттер бар. Қазірдің өзінде біз бастап кеттік. Енді мынау Хайриот университетінің бір бөлігі болғаннан кейін әрі қарай тағы да бізге мынау оңтүстік шығыс Азиядан, басқа да елдерден көбірек студенттер келеді деп үміттеніп отырмыз. Мен мынандай нәрсе айтқым келеді. Біз осы сапаны ұстап тұру үшін үлкен бұл жерге күш жұмылдырамыз. Бұл жұмысты ұстап тұру оңай емес, негізі күннен күнге, жылдан жылға үлкен команда. Өйткені ол жерде шетелдік мықты университеттің стандарттары бар ғой. Ол стандарттарды ұстап тұру керекпіз. Негізі көбіне студенттерді тартатын енді маркетинг ол маңызды. Маркетингтен бөлек қалай болғанда да адамға тарайтын қандай сапа деген сөз ғой, сапаға қатысты бұл келеді адамдар бізге. Енді мен ойлаймын, алдағы 4-5 жылда біз мынау сапаны нақты ұстап тұратын болсақ, бұл өзінің бір табиғи жолымен жайлап бұл идея кете беретін сияқты. Табиғи жолмен бұл үрдіс жүре беретін сияқты. Сөз соңында деп тағы да айтып жатырмын ғой. Шыны керек, мен енді әңгімені әлі де жалғастыра бергім келіп тұр. Дегенмен сіздер сұхбаттың қай тұсы ұнап жатыр, айтып отырсаңыздар болады. Барлығы сіздің әкеңіздің бойыңызға сіңірген сенімділігі, қанаттандыруы және анаңыздан рол модел ретінде көрген үлгіңізбен басталған. Және қазір шүкір сіз көп адамға үлгі болып отырсыз. Ол кісілер үйдегі риза ма? Енді менің үлкен қолдаушыларым ата-анам ғой, барлық жағдайды жасап отырған, сөздермен қолдап отырған. Енді мынау баласына ризашылықтың деңгейі де әркімде, әр ата-анада әртүрлі шығар, баласының ата-анасына жасайтыны да, беретіні де әртүрлі шығар. Бірақ енді менің ата-анам барынша маған риза сияқты, оның ризашылығын олар әрекеттерінен көрсетеді. Әсіресе менің әкем өте жақсы көреді, менің жетістіктеріме қуанғанды, қолдап отырғанды. Анам, әкем барынша ризашылықтарын кәдімгідей көрсетіп отырған сияқты. Менің ойымша түсінгені бала үшін сол да маңызды екен. Кейде біз айтпаймыз ғой ризашылықты, біздің өзіміздің кейде мәдени тұрғыдан келгенде бізде қалыптаспаған. Бірақ мен ата-анама қуанатыным, олар бұрын бала кезде бұрын ондай емес еді, қазір үлкейе келе олар да үйреніп жүрген сияқты ризашылықтарын жақсы көретінін ауызбен айтып бақыт келе жатыр. Шүкір, Шүкір, тамаша. Негізі жаңа енді өте көп айтылған сөз, мысалы аймақтық университет деп жатырмыз, локал Ақтөбеде, Жұбанов университеті Ақтөбені танымал қылып жатқан амбассадорлық бір әдемі көрсеткіш екенін де мойындау керекпіз. Дегенмен аймақта жұмыс істеу, ол бәрібір де дәстүр бар, ғұрып бар деген сияқты. Өйткені Астана, Алматыларда әр жақтан келген адамдар тек жұмыста айтады ғой. Аймақта жүрсең, ол жақта бәрі жұмыстан алтыда кетіп қалады. Өйткені жаңағы отбасы, ошақ басы, той, томалақ, анау деген сияқты. Не істемей ма? Қашан тұрмысқа шығасыз? Қашан той деп? Болып тұрады. Жұмысың жақсы, Лаура, қашан той деп? Ондай болмай ма? Болып тұрады. Негізі адамдар өздерінің көргісі келетін бір жақсы тілектерін айтады, бірақ енді ол да бір жақсы тілек қой адамдардың. Енді мен өзім көбіне әсер ететін отбасымыз ғой, ең жақын туыстарымыз. Менің ата-анам өте көзі ашық, сондай бір адамдар. Жеке шекараға кірмейді. Ең бастысы ата-ана кірмейді жеке шекараға. Әрине олар менің алдымда Ақтөбеде апа дейді ғой. Апам бар, сестра, ағам бар, олардың жақсы құрып отырған отбасыларына көңілі толғаннан кейін әрине ата-анам дәл сондай жолмен жүргенімді қалайтынын білемін. Әрине ол мен үшін де маңызды, жақсы серіктес, маңызды тұлғаның қасында болуы, жақсы отбасының болуы. Енді ең бастысы бұл жылдамдыққа өлшенетін нәтиже емес, бұл бір жақсы маңызды процесс, бұл меже емес жетіп қоятын, біреу үшін жасалатын. Сондықтан мен өзім ішкі құндылығыммен, ішкі дайындығыммен, өзімнің саналы шешіммен келгім келетін нәрсе, келгім келетін шешім. Амандық болса, енді уақыты келгенде деп отырмын. Ата-анам да осы нәрсені түсінеді,
және менің барлық шешімдерімді қалай қолдап келді, дәл солай олар қабылдайды. Тұлға ретінде алға қойған миссия және оған адаптациялап жаңағы ыңғайлаған уақыт амбицияны түсініп тұр ғой, арманды түсініп тұр. Сосын не деп тиіседі? Менің ойымша, сіздің қойып отырған сұрағыңыз, мен отбасылық өмір құруға, бала тәрбиелеуге өзім осы күнге дейін енді кәсіби жолдағы белгілі бір тақырыптарды қойдым, нәтижелерді қойдым, ол маңыздырақ болды, ол энергияны көп алатынын білем, бірақ отбасылық өмір, жақсы серіктестік қарым-қатынас құру, бала тәрбиелеу, бұл мен үшін өте маңызды. Мен ондай сұрақ қоюға хақым жоқ негізі, бірақ халықтың арасында ол сұрақты көп қойылатынын түсініп тұрмын да. Соған мен үшін Лаура ол өзінің жеке шекарасын, өзінің тұлғалық тәуелсіздігін сақтай алатын адам. Үйде өсіп отырған шаңырағыңда қинамаса, сен жаның тыныш болатын сияқты. Менің ата-анам, олар да кеш үйленген адамдар. Екеуі 31 жастарында екен. Сондықтан біздің үйде негізі ондай ешқашан болмапты, қашан деген сияқты. Әркім өзінің уақыты келген кезде солай құра береді екен. Енді мысалға мен білем, бізде адамдар мынандай нәрсе айтуға жақын тұрады. Мысалға университет бітірген болса, немесе магистратура бітірген болса, енді 2 оқуыңды да бітірдің ғой, енді не істейсің, бір жақсы жігіт тауып алсайшы деген сияқты. Негізі отбасын құрған жақсы екенін әр қыз бала біледі. Отбасы құндылықтарын бәріміз де қолдаймыз, бұл өте маңызды. Енді адамдардың ішкі тұлғалық даму деңгейі, стержен әртүрлі ғой. Өзінің жоспары бар. Кейбір адамдарға ол әсер ететін сияқты, мысалға. Жеке шекараны қорғау мәселесіне де біз қазір енді келе жатқан сияқтымыз ғой. Адамдар үйреніп жатқан сияқты, сұрады ма жауап бер, сұрамады ма артық ештеңе айтпа деген сияқты. Өзіңе деген құрмет болса өзгеге көрсете біл дейді ғой. Енді сол ғой, енді жеке деген сөздің ең басты артықшылығы ол жеке да. Сен оған өтпегенің дұрыс та енді. Тамаша, мен ең бастысы бұл сұхбаттан өте көп әрине инсайт біздің тыңдарман көрермендер алды деп ойлаймын. Бірақ ең үлкені бір қуанып, көңіл тойып тыңдаған ол университеттің жетістіктері, жаңа деңгейлер, жаңа жасанды интеллект бар, хериотпен болып жатқан әдемі коллаборациялар бар, және халықаралық деңгейде студенттердің қызығуы. Менің ойымша бұл біздің еліміздегі жоғары білім ғылым үшін әдемі, жақсы меже болып жатыр. Жеңісіңіз, осылай бөлісіп отырғаныңыз үшін рахмет, өте қуаныштымын. Және тұлғалық өсім тұрғысынан да біраз алатын дүниелер болды деп ойлаймын. Қай тұсы сұхбаттың ұнады, қандай ой түйдіңіз, достар? Міндетті түрде комментарийде жазып кетсеңіздер болады. Жұбанов университетіне үлкен жаңалықтарын бөлісіп отырыңыз, естіп айтып отырайық. Елді танытатын жақсы мамандар шыға берсін, ол жақтан бюджетте экономикамыздың өсіміне әсер ететін жастар көбейе берсін. Барлық деген қалаған мақсаттарға жете беріңіздер. Жеке шекара бұзылмасын. Әзіл қылып айтып жатырмын. Рахмет көп. Рахмет. Жалпы қаншама жасқа жап-жас болып осындай топ менеджментте болуға болады және нәтижеге жетуге болатынын дәлелдеп жүргеніңізге рахмет. Рахмет көп.